Ал Францияда ланкестік әрекеттерді ұйымдастырушымен байланысы бар деген күдікпен екі адамды қамауға алынды. Қазір 21 жастағы жігіт пен оның аяғы ауыр 17 жастағы қалыңдығына қатысты тергеу жүріп жатыр. Олар ғаламтор арқылы Ирак пен Левант ланкестік тобының мүшесі Рашид Кашиммен үнемі хабарласып тұрған. Францияның барлау қызметінің мәліметі бойынша ол еуропалық елде жасалған бірнеше экстремистік шабуылдың ұйытқысы болған. Қазір Кашимнің өзі Сирия немесе Ирак аумағында жүр. Жалпы соңғы айда онымен байланысқа шыққан 6 күдікті қамауға алынды. Еске сала кетейік, 2015 жылдың 13 қарашасында Париж бен оның маңында 3 ланкестік шабуыл жасалып, 130 адам қаза тапты, тағы 350-ден астамы жараланған еді. Бұдан басқа, биылғы 14 шілдеде жүк көлігінің жүргізушісі талай адамды таптап, 85 адам қаза тапқан болатын.